Астана саммитінде Қазақ елі Шанхай ынтымақтастық ұйымының төрағалығын Қытайға табыстайды. Бұл Қазақстанның 4-ші мәрте жетекшілік жасауы. Біздің ел жыл көлемінде 6 бағытқа басымдық беріп, біршама іс атқарды. Нәтижеде жетерлік. Әріптесіміз Шернияз Жалғасбекұлын тыңдайық. Бұл Қазақ елінің Шанхай ынтымақтастық ұйымындағы 4-ші мәрте төрағалығы. Қазақстан жетекшілік жасаған жылда 6 бағытқа басымдық берді. Мүше мемлекеттердің қауіпсіздігіне қам жеп, мәдени-гуманитарлық байланыстарды нығайтуға сеп болды. Алыс беріс пен энергетикалық ынтымақтастыққа ұйытқы болды. Цифрлық және экология саласына да серпін берді. Бастақырып экология болды, яғни сіз өздеріңіз білетінде қазір әлемде климаттың өзгеруіне байланысты қоршаған ортаны қорғау бірінші кезекке шығып отыр. Сондықтан осы салада Қазақстан көптеген бастамаларды жүзеге асырды. Ал енді осы саммиттің нәтижесінде Астана декларациясы қабылдану жоспарланған, және 20-ға жуық құжаттар қабылданады деп жоспарланып отыр. 20-дан аса құжат қаралса, жыл бедері тындырымды істермен байырқалы бастамаларға толы болғаны. Бұл Қазақ елінің жыл бойғы қажырлы еңбегінің нәтижесі. Сондай-ақ төраға тарап есірткі айналымын тоқтатудың тетіктерін табуға тырысты. Ұйымның 2035 жылға дейінгі даму стратегиясын жасауға жетекшілік етті. Ортақ қор ашып, ұйым жұмысын реформалауды ұсынды. Енді Шанхай ынтымақтастығы өзінің болмысына қарайтын болсақ, бұл әскери блок емес, экономикалық ұйым емес, бірақ осындай осы диалог алаңына арналған ұйым. Және де президент атап өткендей, бұл жерде ең басты қазіргі кемшілік, бұл қанша жылдан бері экономикалық бір іс-шараның емес, бір жобаның жүзеге аспай тұрғаны. Сондықтан бұл жерде инвестициялық қор құру мүмкіндігі қарастырылып жатыр. Бұл қорлама құрылмай ма, әлі де талқыланады, бірақ осындай қор құрылады деп үміттенемін. Бұл инвестициялық қордың аясында инфрақұрылымдық көлік логистика аясындағы жобалар жүзеге асуы мүмкін. Сонымен бірге ұйымның сыртқы және ішкі саясатын тең ұстады. Биылғы Астана саммитіне мүше мемлекеттерден бөлек серіктес, бақылаушы елдер және Біріккен Ұлттар Ұйымы секілді халықаралық ұйымдардың қатысуы сөзімізге дәлелі. Қазақстанның басты мақсаты, президент атап өткенде, өзі Шанхай ынтымақтастығының әлемдегі беделін қалыптастыру, ықпалын арттыру. Сондықтан Қазақстанның ең басты мақсаты Шанхай ынтымақтастығының аясынан бөлек, басқа қатыспайтын елдердің, мүше емес елдерден бөлек, яғни халықаралық аймақтық ұйымдармен ынтымақтастығын дамыту. Келесі кезек Қытайда. Жаңа төраға тыңнан түрен салып, ұйым жұмысын одан әрі ширата түсуге тиіс. Бастысы біздің елде басталған істердің одан әрі нәтижелі болғаны керек. Жерне Жалғасбекұлы, Марат Диханбаев, 24 кезет.